Бастақпараттық арна өзімсін жалғастырат эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей армысыздар. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Шанхай ынтымақтастық ұйымымен БРИКС-ті бірқатар бағыттар бойынша күш біріктіруге шақырды. Бүгін президент 15-ші БРИКС саммит аясында өтіп жатқан мемлекет басшыларының диалог отырысында сөз сөйледі. Онда қазақ басшысы Шанхай ынтымақтастық ұйымы БРИКС және БРИКС плюс құрамындағы елдер цифрлық орта, электронды коммерция, киберқауіпсіздік салаларындағы әлеуетті біріктіріп, ақпарат алмасуды кеңейтетіні жөн деді. Солтүстік шығыс пен шығыс батыс көлік дәліздеріне қатысты экономикалық сауда көлік және инвестициялық жобаларды бірлесе жүзеге асыруға шақырады. Қасым Жомарт Тоқаев аса маңызды бір белдеу бір жол бастамасын толықтыратын Транскаспи халықаралық көлік дәлізі сауда саласындағы ынтымақтастыққа кең мүмкіндік ашатындығын айтып, бұндай әріптестік өңіраралық сауда саттықтың дамуына септігін тигізетіндігін жеткізді. Өз сөзінде мемлекет басшысы климаттың өзгеруіне де баса назар аударды. Соңғы бірнеше жылда оңтүстік және орталық Азия елдерінде қуаңшылық белең алып, табиғат апаттар жиілеп кетті. Осыған орай Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымында 2024 жылды экология жылы деп жариялауды ұсынып, осы өзекті проблеманы шешу жолындағы орта күш-жігерді ұйымдастыруға дайын екенін білдірді. Президент бұл бастама БРИКС-ке мүше мемлекеттер тарапынан да қолдау табады деп үміттенетіндігін айтты. БРИКС-ке мүше елдер ұйым құрамына жаңа елдерді қосу туралы ережені реттейтін құжатты бекітті. Бұл Йоханнесбургтегі саммитте қаралған басты мәселе болатын. Бүгін жиынның соңғы күні жалпы БРИКС-ке қосылуға 40-тан астам мемлекет ниет білдірген, соның 20-ға жуығы осы жолы өтініш берді. Олардың арасында Сауд Арабиясы, Индонезия мен Мысыр бар. Мемлекет басшысы Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының арнайы өкілі Орталық Азия бойынша дипломатия жөніндегі өңірлік орталықтың басшысын қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаев Каха Имнадзені жоғарғы лауазымға тағайындалуымен құттықтап, өзара ынтымақтастықты дамытуға елеулі үлес қосатынына сенім білдірді. Сондай-ақ аймақтағы тұрақтылық пен қауіпсіздікті нығайту ісіне одан әрі қолдау көрсетуге дайын екенін жеткізді. Өз кезегінде Каха Имнадзе Қазақстанның өңірдегі бейбітшілікті нығайту және диалогты ілгерілету ісіне қосқан үлесі атап өтті. Және өңір елдерінің өзара жемісті ынтымақтастығына жан-жақты ықпал етуге тырысатынын мәлімдеді. Кездесуде Ауғанстандағы жағдайда талқыланды. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев Украин халқын тәуелсіздік күнімен құттықтап, президент Владимир Зеленскийге жеделхат жолдады. Бұл жайында Ақорданың ресми сайтында хабарлама жарияланды. Премьер-министр Алихан Смайлов Евразиялық үкіметаралық кеңестің кезектен тыс отырысына қатысу үшін Арменияның Цаккандзор қаласына барды. Евразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің үкімет басшылары 2030 және 2045 жылдарға интеграциялық үдерістерді одан әрі дамытуды талқыламақ. Сондай-ақ өзара сауданы абаттан арттыру, ішкі нарықтағы әкімшілік кедергілерді жою және басқа да бірқатар мәселені сарапқа салады деп күтілуде. Оңтүстік Корея отандастарымызға ресми түрде жұмысқа орналасуға рұқсат беруі мүмкін. Қазір Қазақстанды еңбекке рұқсат беру жүйесіне енгізу мәселесі пысықталып жатыр. Шетел асып жұмыс істегісі келетін азаматтар алдымен тіл мен заң үйренеді. Көші-қон комитетінің төрағасы Асқарбек Ертаевтың хабарлауынша тіркеудің бірінші кезеңі аяқталды. Айта кетейік, Қазақстан бұған дейін Түркия, Біріккен Араб Әмірліктері, Ұлыбритания, Германия, Израиль және Катар мемлекетімен келісімге келген. Migration еңбек кезет сайтына тіркеле отырып, осы жүйе арқылы жұмысқа орналасуға болады. Оны еңбек ұтқырлығы орталықтары жүзге асырады. Шетелде жұмыс істегісі келген адам алдымен тіл үйренеді, міндетті медициналық тексеруден өтеді, сосын шетелде шығатын құжаттарын рәсімдейді. Бүгінгі таңда шетелде 200 мыңға жуық қазақстандық еңбек етіп жүр. Олардың басым бөлігі Ресейді таңдаған. Мұнда 162 мың отандасымыз жұмыс істейді. Ал Польшада 13 мың, Ұлыбританияда 5 мың қазақстандық бар. Сергектен кейін зерге қойыла бастады. Енді қала сыртындағы тас жолдарда зергек 2 деген атауы бар бейне камералар іске қосылады. Ол жылдамдық режимін тексеріп, жол жүрісі қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек. Қазірдің өзінде осындай 33 бағдарламалық аппараттық кешен әкімшілік өндірістің бірыңғай тізімі жүйесімен интеграцияланған. Яғни нұсқаларды құқық бұзушыларға жіберу автоматты режимде жүзеге асырылады. Айта кетейік, соңғы 7 айда елімізде 7 мыңға жуық жол көлік оқиғасы тіркелді. Онда 1200-ден астам адам
қаза тауып 8500-ге жуық жарақат алды. Оның ішінде жылдамдық режимін сақтамау салдарынан қала сыртындағы трассаларда 730 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 300-ден астам адам қаза тапқан. Бүгінгі таңда Зерек 2, Шымкент-Қызылорда, Шымкент-Өзбекстан шекарасы, Шымкент-Тараз, Тараз-Қайнар, Қонаев-Талдықорған және Астана-Павлодар автожолдарында жұмыс атқаруға дайын. Осындай бағдарламалық кешен Көкшетау-Астана тасжолында бұрын іске қосылған болатын. Және жолдағы құқық бұзушыларды тіркеуде жақсы нәтижелер көрсетуде. Қостанай облысы Әулиекөл ауданындағы Басаман орман шаруашылығының бұрынғы директоры Асқат Жақашевқа қатысты сот үкімі шықты. Сот қызмет бабын асыра пайдаланды және оның салдарынан алапат өрт болды деген айып тағылды. Прокурор айыпталушыны 7 жылға бас бостандығынан айыруды сұрады. Ал сот жазаны қылмыстық кодекстің жеңіл бабын ауыстырды. Өйткен Асқат Жақашевтың іс-әрекетінен қандайды бір пайда күнемдік жұмысқа ниет анықталмаған. Істі қараған судья Алтын Бажманованың айтуынша, оның немқұрайлығы осындай оқыс оқиға қалып келген. Сондықтан 4 жылға бас бостандығын шектеу және 3 жыл лауазымды қызметті атқаруға тыйым салу жазасы кесілген. Айыпталушы бірден қамаудан босатылды. Приговор, конечно. Әрине, бұл үкім бізді қуантты. Бостандығын шектеу қамауда отыру емес қой. Енді бәрін тағы ой елегінен өткізу керек. Қорғаушы тарап бұл үкім бойынша шағым түсіріп, Асқат Жақашевты толық ақтап алуға ниетті. Жахан жаңалықтармен жалғастырайық. Түркияда 2 тәулік бұрын басталған орман өрті ауыздықталды. Бұл жолы тілсіз жау Чанаккале мен Ескишехир провинцияларындағы орманды алқапты жалмады. Шығын көлемі қазір анықталып жатыр. Толығырақ бізбен тікелей байланысқа шыққан меншікті тілшіміз Меруерт Қанағаттан сұрап білейік. Меруерт, қайырлы күн. Өрт болған өңірдегі қазіргі жағдай қалай? Зардап шеккендер бар ма? Армысыз жанар, Түркия екі күннен бері Егей теңізімен Мәрмәр теңізін тоғысқан Чанаккалемен ішкі Анадолда орналасқан Ескишехир провинциясында орманды алқабынан шыққан тілсіз жаумен арпалысты. Бір ғана Чанаккаледе 4000 гектардан астам орман және егін алқабы күлге айналды. Бұл жердегі бірқатар үй мен мал шаруашылығы нысандары жанып кетті. 10-нан астам елді мекеннен 2000-ға жуық тұрғыны қауіпсіз жерге көшірілді. Ауылдық жерлердегі 90-ға жуық 4 түлік қырылды. Адам шығыны жоқ дегенмен түтінге уланған 80-ге жуық азаматқа медициналық көмек көрсетілді. Чанаккале өңірлік орман шаруашылығы директорының сөзінше, өрттің тез арада тарап кетуіне ылғалдың төмендігі және жел екпінінің жылдамдығы әсер еткен. Өрттің не себепті шыққаны белгісіз, тергеу амалдары басталды. Бұл экосистемде өрттен шамамен 4800 гектар алқап зардап шекті, оның 2650 гектары орман алқабы, 130 гектар егістік жерлер. Сараптамадан кейін шығынын анықтаймыз. 7 үй жанып кетті. Өртке қарсы 10 ұшақ пен 38 тікұшақ жұмылдырылды. 2 дрон қолданылды. Чанаккалемен бірдей уақытта Ескишехирде де 4 өрт шықты. Бұл жерде алау егінмен айналысып жүрген шаруаның соға машинасы ұшқыннан шыққаны белгілі болды. Осы жерден тұтанған алау шамамен 300 гектар аумаққа тараған, шаруа қатысты тергеу амалдары басталды. Қасақана жасамаған белгілі дегенмен сараптама нәтижесінде тоғытері белгілі болмақ. Жалпы Анадолы жерінде шілде тамыз айларында орман өрттерінің шығуы жиі кездеседі. Осыдан 2 жыл бұрын ел тарихындағы ең ірі орман өрті тап осы маусымда болған еді. Салдарынан 150 мың гектардан астам алаң күлге айналып, 8 кісі қаза тапқан. Биылда елдегі ауа райы температурасы басқа жылдары қарағанда өте жоғары. Жергілікті ақпарат құралдарының айтуынша, Африка құрлығынан келген шіліңгір ыстық елде қазір әкім болып тұр. Жалпы елде өрттердің алдын алу үшін ормандық алқапқа мамыр-қазан айларында кіруге рұқсат жоқ. Бірқатар орындарда от жағуға болмайды, ал өртті шығарған адамға әдейі немесе абайсызда жасағанына байланысты өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Менде қазірше бар ақпарат осы. Жанар. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, Түркиядан бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Меруерт Қанағат болатын. Жаһан жаңалықтарын әрі қарай жалғастырайық.
Доминикан Республикасында су тасқыны басталды. Франклин тропикалық дауылынан кейін елдің 6 елді мекенін су басып қалды. Әзірге белгілісі табиғи апаттан бір адам опат болды. Тағы 2 тұрғын хабар ошарсыз кетті. Жергілікті биліктің хабарлауынша 280 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Мектептер мен мемлекеттік мекемелер уақытша жабылды. АКШ-тың Калифорния штатындағы дәмханада атыс болып 4 адам ажал құшты. Тағы 6 кісі ауруханаға жеткізілген. Бәрі оқ тиіп жараланған. Оқиға орнына ондаған полициямен жедел жәрдем көлігі келді. Жағдайды штат губернаторы өзі бақылауға алған. Оның айтуынша тергеу амалдар басталған. Айта кетейік, аталған қоғамдық тамақтан орнына әдетте байкерлер жиналады екен. Қытай компаниясы ақыш салған санкцияларды айналып өтуге мүмкіндік беретін құпия желі құрып жатыр. Жаңа жүйе чип өндіру ісіне жауап береді. Бұл туралы Bloomberg агенттігі жазды. Жартылай өткізетін өндірісін қолдау мақсатында ресми Бейжің 30 миллиард доллар бөлмек. Осының алдында ағы өзі сенімсіз деп саналған кейбір елдердегі озық технологияның дамуын тежеу үшін чиптер экспортына қатаң шектеу енгізген болатын. Қытай билігі бұл дүниежүзілік сауда ұйымының ережесін бұзады деп қарсылық білдірді. Шектеулерден ақыштың өзі де зардап шекті. Бірқатар компанияның акциясы құлдырады. McKinsey Consulting компаниясының есебіне сүйенсек, 2030 жылға қарай чип сатудан 1 триллион доллар түсуі мүмкін. Өйткені әлем бойынша электроника қарқынды дамуда, әлемдегі чиптердің 60% Тайвань өндіреді, ал ақыштың үлесі 12%. Ал Жапония Фукусима бір атом электр станциясындағы суды мұхитқа төге бастады. Бұл жұмыс жергілікті уақыт бойынша түскі сағат 1-де ресми түрде тікелей эфирде көрсетілді. Реактивті заттардан тазартылған су жерасты құбыры арқылы жағадан 1 шақырым аумаққа құйылды. Алғашқы 17 күнде 8 тоннадай су төгілген. Сосын бұл меже күніне 460 тоннаға дейін жеткізіледі. Осылайша жоспар бойынша бұл үдерес 30 жылға дейін созылуға тиіс. Оңтүстік Кореяның экологиялық ұйымдары Фукусима 1 атом электр станциясынан суды ағызуға қарсы митинг ұйымдастырды. Белсенділер Пусан қаласындағы жағажайға баннерлер ұстап келді. Суды атом электр станциясына мұхитқа ағызу басталғаннан кейін наразылық толқыны күшейе түсті. Олар тынық мұхитындағы экологиялық қауіпсіздікті бұзды деп Токионы айыптап отыр. Естеріңізге сала кетейік, 17 күн бойы теңізге күніне 8 тоннадан аса су төгу жоспарлануда. Бұдан ең әуелі жапондық балық аулау саласы қатты зардап шегілуі мүмкін. Ал Қытай Жапон теңіз өнімдерінің импортын тоқтату туралы мәлімдеме жасады. Гонконг теңіз өнімдер импортының 15% Жапонияға тесілі болса да, билік азық түлік қауіпсіздігіне басымдық береді. Ел жаңалықтарымен жалғастырай, қазақстандық ғалымдар тәжікстандықтармен бірлесіп, шипалы өсімдіктерден дәрілік препараттар шығаруға ниетті. Өйткені Тәжікстанның тауларында өзге өңірлерге кездеспейтін сирек өсімдіктер өседі екен. Бүгін қос елдің ұлттық ғылым академиясының өкілдері осы және өзге де бірлескен тың жобаларды іске асыру мүмкіндігін талқылады. Қазбиофарм ұлттық холдингінде өткен басқосуда ынтымақтастықтың бағыт-бағдары айқындалды. Жалпы Қазақстан мен Тәжікстан ғалымдары Орталық Азия аймағына тән мәселелерді шешуді көздейтін жобаларды іске асыруға мүдделі. Атап айтқанда, су басқару ісін жетілдіру, уран өнеркәсібін оңалту, сейсмикалық қауіпсіздіктің мемлекетаралық нормаларын әзірлеуде күш біріктіру мүмкіндіктері айтылды. Аса қауіпті індеттер шекара талғамайтын біздің соңғы коронавирус инфекциясы пандемиясы нақты көрсетті. Сондықтан да біз осы бағытта мониторингтік зерттеулерді, жалпы ғылыми зерттеулерді бірлесіп жүргізуге екі жақты ортақ пікірге келдік. Шығыс Қазақстан облысында Аманат партиясының өңірлік сайлау алды бағдарламасы аясында 17 мектеп 13 спорт нысанын салу жоспарланған. Соның арқасында 100 мыңнан астам бала спорт секцияларына тегін қатысу мүмкіндігіне ие болмақ. Бұл туралы партияның атқарушы хатшысы Дәулет Кәрібектің жастармен кездесуінде айтылды. Қазір партияның өңірлердегі филиалдарының есеп беру және сайлау конференциялары өтіп жатыр. Шығыс Қазақстандағы саяси кеңестер құрамы 63%-ға жаңарды. Осылайша бір қалалық және 10 аудандық филиалдағы кеңестер құрамына 82 адам кірді. Оның 16% жастар, 34% әйелдер. Айта кетейік, облыста 28 мыңнан астам аманат мүшесі бар.
қаржылық сауаттылық кредиттер беру, жұмысқа орналастыру, құқық бұзылышықтардың алдын алу және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-шаралар мәселелері бойынша 4000-нан астам жасты қамтитын бізде 71 толқында диалог алаңы ұйымдастырылды. Жалпы біздің аймағымызда жастар қанатының жұмысы белсенді жүргізілуде. Осы тамыз айының 14-нен бастап бізде жатақхана мониторинг жұмыстары басталды. Облысымыз бойынша биыл 22 жатақхана студенттерді қабылдайды. Оның ішінде 16-сы жақсы жағдайда, 4-сі орташа жағдайда, және 2-сі өкінішке орай төмен жағдайда болып тұр. Елімізде барлық балабақша енді жаңа мемлекеттік стандартқа және оқытудың үлгілік бағдарламасына көшпек. Алғаш рет жекеленген санаттағы бүлдіршіндер тегін тамақтанады. Бұл туралы астанада өтіп жатқан республикалық тамыз кеңесінде айтылды. Екі күнге созылатын жиында жайлы мектеп ұлттық жобасын орындау жайы да талқыланып жатыр. Биылғы тамыз кеңесі білім алуға ыңғайлы инфрақұрылымды қалыптастыруға бағытталды. Елде 740 мың орынға шақталған 370-ге жуық жайлы мектеп салынады. Ұлттық жобаның орындалуына 2,5 триллион теңге бөлінеді. Қазір құрылысқа жауапты мердігерлер анықталып жатыр. Ендігі міндет жайлы мектепте жайлы білім алуға жағдай жасау. Жайлы мектептен салғаннан кейін ол жердің ішіндегі тәрбие мен білімге де көңіл бөлініп жатыр. Сол үшін осы секция жұмыстарында ата-аналармен бірлесіп тәрбие жұмысын ойластыру және педагогтармен жиналып инновациялық бағыттағы білім беруді және жайлы мектептердің нормативті құқықтық базаларын талқыланып жатыр қазір. Елорданың өзінде қазір 26 мың орын тапшы, ал ұлттық жоба мәселені түбегейлі шешуге сеп болады. Оның аясында 90 мың орындық 24 мектеп салу көзделеді. 8 мектеп бізде 3 ауысымды және 18 мектеп өзінің жобалық қуаттылығынан шамадан тыс оқытып атқан мектептер бар. Оны біз жасырмаймыз, оны ашық айтамыз. Біздің қойып отырған талабымыз енді 2024 жылы бір шама мектептерді тапсырып беру, 25 жыл толықтай аяқтау. Жайлы мектептің типтік білім ошақтарынан артықшылығы көп. 300-ден 2,5 мың орынға дейін шақталған жаңа ғимараттарда робототехника кабинеті, бірнеше зертхана, хореография залы, 3 коворкинг алаңы болуы маңызды. Сондай ақ бастауыш, орта және жоғарғы сынып оқушыларына бөлек спорт залдары ұсынылады. Ең бастысы, ауыл мен қала балалары бірдей жағдайда білім алады. Біздің облысымызда, батыс қазақстан облысында 18 мектеп 16200 орынға салынады. Бір сменада оқыса, бір ауысымда 16200 орынға салынып жатыр. Осы қазірде Самұрық-Қазына Констракшнмен тендерлер өткізіліп, мердігерлер анықталды. 5 мектебіміздің жұмыстары басталып кетті. Өңірлерде салынатын мектептердің аумағы дайын, ал отандық кәсіпкерлер нысандарды толық жабдықтауға ниетті. Бірқатары Елордада бас қосып, шағын көрме ұйымдастырды. Мерей Мұратханқызы, Мұрат Әріпханов, Хабар 24. Елордада жас мұғалімдер бас қосты. Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымы ұйытқы болған республикалық форумға 200-ге жуық маман қатысты. Оның ішінде әзербайжандық делегация да бар. Олар білім беру жүйесіндегі қазақстандық әдісті үйрену үшін келіпті. Жалпы қатысушылардың барлығы ауылдық жерде білім берудің әлеуетін дамыту аясындағы жобаға атсалысып жатқан мектептерде жұмыс істейді. Форумда кәсіби біліктілікті арттыруға арналған тақырыптық алаңдар бар. Атап айтқанда тиімді жоспарлау, функционалдық сауаттылықты қалыптастыру, эмоционалды интеллекті дамыту, мұғалім жұмысындағы зерттеулер, оқытудағы саралау және бағалау деген мәселелер кеңінен қамтылған. Ауыл мектебінен келіп отырмын. Бұл форумның басты мақсаты ауылдағы жас ұстаздардың, жас мамандардың беделін көтеру, сондай-ақ республикалық көлемдегі түрлі тәжірибелермен бөлісіп, соны өз облысымызда тарату болып табылады. 2022 жылы біз ең бірінші регион-региондарда жас ұстаздармен кездесіп, кейстер талқыладық. Ұтымды кейстерменен ұтымсыз кейстер, не қолынан келмей жатыр, не қолынан келіп жатыр. Соны жас ұстаздардың ортасына салып, талқысына салып жауап іздедік. Кейіннен осы біраз ұстаздар бәріміз республикалық форум өткізейік жылда. Жаңа оқу жылының алдында бізге мотивация керек. Жаңа оқу жылына бір жаңа күш жігермене, идеямен кіруіміз керек деп, былтыр ең бірінші форумды өткіздік.
Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Елордада әлеуметтік әлжуа санаттағы отбасылардан шыққан және атана қамқорынсыз қалған 100 бала оқуға қажетті құрал жабдықпен қамтылды. Мектепке жол қайырымдылық іс-шарасына шақырылған әр балаға 30 000 теңгеден қаржылай көмек те көрсетілді. Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары кәсіпкер Ақбаржан Исмаилов жыл сайынғы игі дәстүрге зор ықласпен атсалысатынын жеткізді. Енді мен ойлайым, әрбір кәсіпкер, әрбір бизнес саласында жүрген адамдар осындай жұмысты атқару керек деп ойлайым. Сол үшін мен өзіме кәсіпкер ретінде міндет деп ойлаймын. Біз бұл акцияны әр жыл өткіземіз, және де бұдан да басқа қайырымдылық шараларымыз көп. Соның бірі міне бүгінгі мынау енді 30-шы тамыз күні Конституция күні бар, 1-ші қыркүйек білім күні, бір өзіміздің бүлдіршіндерімізді бір қуантып, өзіміздің көмегімізді берейік, аз қандай да болса. Мектепке 100% дайынбыз деп айтуға болады. Сумка алдық, ішінде оқу құралдары бар, бәрі дайын. Ішінде қаржылай көмек алдық. Рахметімізді айтамыз көптен көп. Бүгін Астанада бос жұмыс орны жәрмеңкесі өтті. Шарада 60-қа жуық мекеме 700-ден аса бос жұмыс орны ұсынды. Әсіресе құрылыс, қызмет көрсету, медицина, білім салалары мамандарына сұраныс жоғары. Осымен 5-ші мәрте өтіп жатқан іс-шара өңірлерде де жұмыссыздық мәселесін жоюға бағытталып отыр. Атап айтсақ, Қарағанды, Ұлытау, Павлодар және солтүстік Қазақстанда еңбек етемін деушілерге түрлі ұсыныстар болды. Енді дәл осындай бос жұмыс орындар жәрмеңкесі Елордада қыркүйек пен қазан айларында өтеді. Түлектер жаңағына бітірген жоғарғы оқу орындары бізге келіп, жастар практикасына қатысып, өз мамандығы бойынша бірінші жұмыс өтілін өтуге өте керемет жағдай. Біз жалақын төлейміз. 100 мыңға жуық жалақысы әр түрлі мекемелерде бар. 10 шақты әр түрлі министерство бар. 1000-ға жуық әр түрлі жұмыс орындар түліктерге арналған. Қарулы күштердің үздік мергендері мен желаяқтары Қарағанды облысындағы Спасск полигонына жиналды. Бұнда 3 күн бойы әскери 3 сайыстан ел чемпионаты өтеді. Бұл аралықта жауынгерлер Макаров тапаншасы мен Калашников автоматынан түрлі қашықтықтағы нысаналарға дәл атып граната лақтырады. Толығырақ тілші материалында. Бес қаруын асынған сарбаздар Спасск полигонына жиналды. Бұнда дәстүрге сай әскери 3 сайыстан ел біріншілігі басталды. Чемпионатқа 17 өңірден 170-ке жуық жауынгер келді. Араларында өткен жылғы сайыстың жүлдегерлері де бар. Былтыр қатыстым, мен 2-ші орын алдым. 2-ші орын. Қанша ұпай жинадыңыз? 275. 275. Биыл 275-ті қайталаймын деген жоспар бар ма, әлде одан асырам деген жоспарыңыз бар ма? Білмейміз, Құдай біледі, көреміз қазір. Негізі әскери 3 сайыс 3 күнге жоспарланған. Бұл аралықта жарысқа қатысушылар Макаров тапаншасынан және Калашников автоматынан нысанаға дәл тигізе білулер керек. Тағы гранатаны қашықтыққа лақтырып, кедергілер арқылы эстафета жүгіреді. Акаш жарыстан бірінші жаттығу жатып орындайды, екінші отырып орындайды, үшінші тұрып орындайды. Жылда өтетін жары биыл осы жарыстан кейін қорытындық бір жылдық жарыстың қорытындысы аяқталады. Ел біріншілігінде ерлермен қатар әйелдер де өз мықтылықтарын көрсетіп келеді. Жарыс талабы бойынша командада кемі 2 бұрымдыдан болуы қажет. Дәл қазір жарысқа қатысушы қыздар Калашников автоматымен 2-ші тапсырманы орындауға кірісті, яғни отырып 100 метр қашықтықтағы нысанаға көздеулері қажет. Қазір ең әуелі 3 оқ тексеріп беріледі, кейін жаттығу басталады. Мен бұл жарысқа жаңағы АК-3 АК қаруынан қатысуға бірінші рет қатысуым. Осы күнге дейін 3 жыл әлем жауынгері халықаралық армия ойындарына қатысып, осы Спасск оқу полигонында 6 ай дайындықтан өтіп осы жерде жүретінбіз. Өзімнің пайымымда бойынша нәтижем жақсы деп айта аламын, бірақ бізге жарыстың тәртібі солай. Жинап алып кетеді мешендерді. Көрсетпейді. Көрсетпейді. Жарыс соңында қазылар өздері бізге жауабын айтатын болады. Тағы айта кету керек, бұл жарыс барысында қарудан атып 285 ұпайдан жоғары жинағандар спорт шебері дәрежесін иеленеді. Әзірге десанттық шабуылдау бригадасының командасы алда келеді. Олардың қатарында 276 ұпай жинағандар бар екен. Риат Шони, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалықтар.